саған жақсы дейді. Егер де біздің балдар шамасы келетін болса, қиналып қалмайтын болса, кішкентай балдар, ұстағасы келсе ұстағасын іштен кеші. Бар қарасын да. Ал енді өткені сахабалардың заманында хадистерде келеді, кішкентай балдарға ораза ұстайтын болғанда, енді түс қайта қарнасады ғой. Сол қарнасқан кезде қолдарына түрлі-түрлі нәрсенің ойыншықтарын істеп, үйтіп-бүйтіп, баланың уақытын өткізіп, барынша оразаны толық ұстатуға тырысқан. Бір әрине қинау керек емес. Өйткені ішінен баланың ағза денсаулығы көтермеуі мүмкін, бала ішінен оразаны көтере алмауы мүмкін жасына байланысты. Енді бұл жерде көтеру баланың деңгейіне қарай. Ал енді балаға қашан парыз болады деп келетін болса, парыз. Намазда бұл балиғат жасымен келеді құрметті жамаға. Балиғат. Балиғат жасы білеміз бұл жаңағыдай ер азамат болсын, қыз баласы болсын, мынау ғұсыл алу міндет болған кезде, әйел кісі етекке келетін кезде, немесе мынау қолтықтың астарына түктер шыққан уақытта осындай белгілер бар өзінің. Сол белгілердің бірі болған кезде не? Балиғат жасы болып есептеледі. Ал егер де оның ешқандай белгілері болмайтын болса, онда 15 жас деп бекіткен. Бұл кезден бастап өзіне қалада парыз болады құрметті ағайын. Ал оған дейін ұстайтын болса, бұл дұрыс дейді, өйткені кішкентай кезден бастап адам өзін соған тәрбиелейді. Бірақ бір мәселе, сол жасаған амалдарына иншалла сауап алады.